Қымыз қалай екен? Күшті ма? Әй, Сағираш, бәрі аман есен бе әйтеуір өзіңде? Аяқ астынан келдің тегі. Күйеу баламен бәрі жақсы ма, дұрыс па? Жақсы. Менде сәл дұрыс болмай тұр, Сағираш. Соңғы кездері ана ағаң бар ғой, вообще үйге қонбай жүр. Жеңеше, менде бір күшті идея бар. Былай істеңіз, әдемі болып боянып алыңыз. Ағам келген кезде бар ғой, әй, кететін әйеліңе кете бер, енді сен маған керек жоқсың деп шығарып жіберсеңіз бар ғой. Ойбай, кетіп қалсашы. Кетпейді, есіктің алдына шығады да, неге мен Күлпаштың айтқанын істеуім керек деп қайтып үйге кіріп жатып алады. Кеше мен сөйтіп істедім ғой. А, сөйтіп істедің бе? Результаты қалай енді? Көрініп тұр результат. Неғып аяқ астынан кеп қалды деймін ғой сен. Әй, негізі бар ғой, қыз-ау, бүйту керек. Бүйту керек. Күйеуді былай ұстау керек. Кел, жаным, кел, кешікпей.